Армысыздар, эфирде бірінші қарағанда телеарнасын ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Жыл басталғалы бір айдың ішінде ғана орта мектептерде 5 ұрлық пен қарақшылық фактісі тіркелген. Ал қаладағы пиццериялардың бірінде төбелескен жасөспірімдер мектепшілік есепке алынды. Әдеп кенесі 2018 жылы атқарылған жұмыс бойынша есеп берді. Өткен жылы 25 іс қаралып, қызметтік этиканы бұзған лауазымды тұлғалар түрлі тәртіптік жауапкершілікке тартылған. Аймағымызда қаңтардың бірінен бастап 220 мыңнан астам жұмыскердің жалақысы 14%-ға жоғарылады. Бұл мәселелерді өңірлік коммуникациялық орталықта өткен брифингте облыстық еңбек инспекциясы жөніндегі басқарма басшысы баяндап берді. Қаладағы пиццериялардың бірінде төбелескен жасөспірімдер мектепшілік есепке алынды. Енді мектеп оқушыларының тәртібі психолог пен кәмелеттік жасқа толмағандар ісі жөніндегі инспектор бақылауында болады. Сондай-ақ, жыл басталғалы бір айдың ішінде ғана орта мектептерде 5 ұрлық пен қарақшылық фактісі тіркелген. Бүгін нөмірі 1-ші гимназияда қалалық білім беру бөлімі кәмелеттік жасқа толмағандардың ісі жөніндегі көшпелі комиссия отырысын өткізді. Кәмілеттік жасқа толмағандар арасында қылмыс азаймай тұр, әсіресе ұрлық пен қарақшылдық жасайтындар көп. Бүгінде жасөспірімдер жасаған құқық бұзушылықтарын саны 20% артқан. Кәмілетке толмаған қылмыскерлердің санының артуы оларға арналған уақытша 16 орталығының болмауы да себеп, дейді мамандар. 2017 жылы 77 құқық бұзушылық жасалса, өткен жылы 93 факті тіркелген. Биылғы жылы бір ай ішінде 5 қылмыс тіркелді. Оның үшеуі ұрлық, біреуі алаяқтық, тағы біреуі бұзақылық жасаған. Қарағанды қаласында кәмелетке толмағандарға арналған уақытша 16 орталығының болмауы да үлкен рөл атқарады. Көп жағдайда тәртіп бұзған балалар қамқоршы мен ата-аналар қарауына беріледі. Бірақ олардың қылмысты қайталауы да жиі кездеседі. Әрине, бала тәрбиесінде ата-анамен қатар ұстаздардың да рөлі ойнайды. Бүгінде мектеп директорлары кәмілеттік жасқа толмаған балалар арасында құқық бұзушылық деңгейін төмендетуге көмектесетін педагогикалық әдіс тәсілдерді қолдануда. Оқушылардың бос уақыттарын тиімді өткізу үшін оқу орнында құрылған қамқоршылық кеңесінің рөлін арттыру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Мектептерде кешкі уақытта спорт сабақтары жүргізілуде. Енді демалыс күндерді де қолғалу керек. Бүгінде мектеп алаңын қолдана отырып, демалыс күндері отбасылық демалу клубын ашуға болады. Тәртіп бұзылған жағдайда қоғамның 40% ата-аналарды, 60% мектепті, яғни ұстаздарды кінәлайды. Мен бұл пікірмен келіспеймін, себебі баланың тәрбиесінде отбасы үлкен рөл атқарады. Барлық білім ордалары мен балабақша басшыларын жинап, жиын өткізіп, кәмілеттік жасқа толмағандар арасындағы құқық бұзушылық мәселесін талқылауына соңғы болған оқиға түрткі болды. Өткен демалыс күні қаладағы пиццерияның бірінде мектеп оқушылары өз құрдасын соққыға жыққан болатын. Бүгінде бұзақылық бабы бойынша тергеу жұмыстары жүріп жатыр. Ажырқын Сисен, Айдын Жақан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Әдеп кенесі 2018 жылы атқарылған істер бойынша есеп берді. Мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің облыстық департаменті жанынан құрылған әдеп кенесінде өткен жылы 25 іс қаралған. Онда шенеуніктердің қызметтік этикасы талқыланды және лауазымды тұлғалар түрлі тәртіптік жауапкершілікке тартылды. 2015 жыл тәртіптік кеңесте 53, өткен жыл әдеп кеңесінде 25 іс қаралған. Яғни кеңес мүшелерінің тиімді жұмыстарының арқасында қызметтік этиканы бұзушылардың саны азайған. Мемлекеттік қызметкерлердің қызметтік этикасын сақтау мақсатында 130-дан астам шара ұйымдастырылды. Әдеп кеңесінде тәртібі талқыланған шенеуніктер келесі жыл тәртіп бұзса қатаң шаралар қолданылмақ. Былтыр жылдың басында біз осы бір мемлекеттік мекеменің басшысына қатысты іс қаралған болатын. Өзіне миллионнан астам соманы сыйақы ретінде алып алған. Бір белгілі бір тұлғаға артықшылық көрсету. Бізге осы бап бойынша көбінесе біз мемлекет қызметшілерінің тәртіптік істерін қарауға аламыз. Ондай да бізде мысалы істер болған. Сонымен қатар мемлекеттік қызметшілердің алкогольдік ішімдік ішумен байланысты, мысалы ішімдік ішіп алып жаңағы көлікті жүргізу бойынша осындай да бізде былтыр 2018 жыл фактілер болған. Бұның барлығын өрескел деп айтуға болады.
Қазіргі таңда мемлекеттік қызметкерлердің жұмыс уақыты 8 сағат деп белгіленген. Егер жұмыстың көптігіне байланысты қызмет мерзімі 8 сағаттан асса, басшылық тараптың келісімен 2 сағат қосымша жұмыс уақыты деп белгіленеді. Онда сол 2 сағатқа жалақыдан бөлек үстеме ақы төлену керек. Сондай-ақ елбасы жолдауында бос жиындарды азайтып, мемлекеттік қызметкерлердің отбасылық жағдайын да ескеруді атап өткен. Басшылар көп керексіз жиналыстар өткізеді. Оның бәрі жұмыс уақытысын алады, жұмыскерлер сол жиналыстарда отырады, өзінің нақты жұмысын істеп үлгермейді, кешке кеп жұмыс істейді. Сондықтан жаңағы жұмыс уақытысына соның бәрін үлгермей, жұмыстан тыс уақытта қалып, өзінің отбасына да әсер еткенін көрсетеді. Кеңес мүшелері жүргізген рейд барысында анықталғандай мемлекеттік қызметкерлердің уақыты талапқа сай болмаған 225 іс тіркелді. Бүгінде әдеп кеңесінің 11 мүшесі бар. Кеңес мүшелері өңірде түсіндіру жұмыстарын жүргізіп, мәселенің тиімді шешілуіне де атсалысады. Жаңабек Нар, Аманқожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Еңбек ұжымдарын ынталандыру мақсатында ұйымдастырылатын парыз республикалық конкурсына қарағандылықтар да қатысады. Онда бизнестің әлеуметтік тақырыптар жөніндегі жобалар қабылданады. Сондай-ақ аймағымызда қаңтардың бірінен бастап 220 мыңнан астам жұмыскердің жалақысы 14% жоғарылады. Бұл мәселелерді өңірлік коммуникациялық орталықта өткен брифингте облыстық еңбек инспекциясы жөніндегі басқарма басшысы баяндап берді. Еңбек инспекциясы басқармасы өткен жылы өңірдегі 1435 мекемен тексерген, онда 900-ге жуық заңбұзушылық анықталған. Оның 826-сы еңбек қатынасына байланысты. Мысалы, Приозерскідегі ресейлік Аттагрупп корпорациясының филиалы 51 миллион теңге еңбеккерлерге қарыз болған. Корпорация 168 жұмыскердің 3 айлық жалақысын төлемеген. Ресейде, Москвада бұл фирманың головной фирмасы жабу әрекеттері болған. Ал енді филиал Приозерске тіркелген, енді мына Приозерск қаласының әкімдігімен біргелікті жұмыс істеп, сол предприятиені Москвада жапқызу үшін жұмыстар атқарылып жатыр. Ол бір және бұдан да басқа осы мәселені Евразиялық экономикалық одақтың жұмыс тобының деңгейіне дейін көтерілді бұл мәселе. Аймағымызда жұмыскерлердің еңбек қауіпсіздігіне байланысты біраз келеңсіздіктер бар. 2018 жылы 211 төтенше оқиғадан 224 адам зардап шеккен. Сала басшысының пікірінше, өткен жылдарға қарағанда былтыр оқыс оқиғалар 16% артқан. Оның көпшілігі металлургиялық тау-кен өндірісінде болыпты. Біріншіден техника ескіреді, ол бір. Екіншіден жаңағы горный масса дейді ғой, менің жаңағы тастың құлауы болады. Әртүрлі даже жұмыс істеу үшін өзі мысалы сол жұмыс істеп жатқан жерді техникадан құлайтындар да бар. Бұл әртүрлі ситуациялармен. Сол себептен әр болған жағдайға арнайы комиссия құрылады. Сонымен қатар брифингте 2018 жылдың 1990 айында өткен республикалық парыз байқауы да айтылды. Бұл шара кәсіпкерлердің жауапкершілігін сезіну үшін ұйымдастырылады. Онда қарағандылық Инкар компаниясы лауреат атанған. Аталмыш мекеме орта және шағын кәсіпкерлер арасында үздік ұжымдық келісім номинациясын ұтып алған болатын. Жаңабек Нар, Аманқожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қазтұтыну одағы Қарағанды экономикалық университетінде қоғамдағы дінаралық қақтығыстар тақырыбында кездесу өтті. Игі шараға дін өкілдері мен студенттер атсалысты. Басқосу жастардың діни білімдерін жетілдіріп, оларды барынша бірлікке баулу мақсатында ұйымдастырылды. Бүгінгі күні зайырлы мемлекет елдің табысты дамуының кілті болып саналады. Осыған байланысты бейбітшілік пен келісім сақталуына барлық жағдай жасалынған. Бұл экстремизмге қарсы тұруға септігін тигізбек. Десе де жат ағымдардың жетегінде кететіндер ішінде жастар көп. Олардың оңай алданып қалуларының негізгі себебі ғаламтор беттеріндегі бұрыс ақпараттардың берілуі дейді дінтанушы мамандар. Сондықтан жастар арасында дін саласындағы мәселелерді қозғау маңызды және қажет екенін айтады.
жастардың дұрыс толық ақпарат алу үшін негізі дінтанушыларға, теологтарға немесе имамдарға жолыққаны дұрыс. Осы мәселе жағынан келгенде кейде ата-аналар үлкендер жағы діни экстремизмнен қорыққандықтан жастарын жағы мешіттерге немесе сол теологтармен кездесуге жібермей жатады. Міне бұл қате деп ойлаймын мен, өйткені ақпарат алмағаннан кейін адамның қателесуі, жаңылысуы оңай болады. Сондықтан адам ақпарат алудан қорықпау керек және соны ақпаратты мамандардан дұрыс көзден ала білу керек. Кездесуді жастар ресурстық орталығы және ішкі саясат бөлімі ұйымдастырып отыр. 2017 жылдан бері аталмыш орталықта дін істері және конфессияаралық қатынастар жөніндегі сектор қызмет атқаруда. Бүгінде қолға алынған мәселенің бірі ұйымдастырылмаған жастармен жұмыстар жүргізу. Ұйымдастырылған жастардан бөлек, ұйымдастырылмаған жастармен жұмысты өткізіп жатырмыз. Сол бағытқа бағдар алып жатырмыз. Себебі қазіргі таңда өз-өзін жұмыспен қамтыған жастар бар, немесе НИТ санатындағы жастар бар, не жұмыс істемейді, не оқымайды, ешқай жерде тіркелмеген. Сондықтан да қазір осы бағытта жұмысты қолға алып жатырмыз. Бұл кездесудің басты мақсаты діни мәдениетті нығайтып сақтау, дейді ұйымдастырушылар. Аталмыш жиында өзекті тақырыптар аясында дәріс оқылып, студенттер тарапынан сұрақтар қойылды. Сондай-ақ елбасы бекіткен дін саласындағы тұжырымдамасы мен бағдарламалар кеңінен түсіндірілді. Айжырқын Сейсен, Айдын Жақан, Дастан Шайнин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда белгілі режиссер, фотосуретші Дәулет Әбдірахмановтың «Калейдоскоп Қарағанды балалар көзімен» атты көрмесі өтті. Көрген көзге ерекше әсер қалдыратын өзгеше туындылардың 90% автор шәкірттерінің қолынан шыққан. Өзгешелігі мол, тың идеялармен байытылған көрме өңіріміздің 85 жылдығына арналды. Облыстық бейнелеу өнері музейі жаңа көрмемен жандана түсті. Мұнда белгілі фотосуретші Дәулет Әбдірахмановтың шәкірттерімен бірлесе жасаған экспозициялары көпшілік қауымға ұсынылды. Өнерге жаны құмар бүлдіршіндер әр туындының бөлшектерін өздері үйлерінен әкеліп, болмаса сатып алып, фотосуреттерді түсіруге де белсенді атсалысқан. Мысалға, сондай бөлшектердің бірі ретінде құны 5000 теңгеден болатын қол сағаттары мен 30000 теңгелік кукушка сағаттарын айта аламыз. Қымбат детальдарды балалар өзара ақша жинап, бірлесіп қол жеткізген көрінеді. Бұл көрменің жүзеге асқандығы ең әуелі қаламыздың кішкентай тұрғындарының өз өлкелеріне деген махаббаттарының арқасында, дейді білікті режиссер. Мен автор жетекші ретінде Қарағандыны балалардың көзімен көрсеткім келді. Біз білетін барлық альбомдар үлкендердің қолымен жасалады. Ал бұл жерде біз Қарағандыны үш кеңістікте көрсетуге тырыстық. Аталмыш көрме жас ұрпақты туған жерін сүйуге дағдылай отырып, өз өлкесінің өткенімен таныстырады. Пластика және қозғалыс студиясында тер төгетін кішкентай өнерпаздар мұнымен тоқтап қалмайтындықтарын айтады. Сондықтан алдағы уақытта да өнер туындыларын бүлдіршіндер көзімен жасауды қолға алған жөн, дейді облыстың мәдениет басқармасы мамандары. Мынандай суреттер, фотосуреттерді бұлар балалар өз қолдарымен жасады. Өзі әлемді қалай көреді, өзінің туған жерін қалай көреді, солай түсірген. Сондықтан бұл үлкен сүйіспеншілікпен тәрбиеленетін балалар деп ойлаймын. Алдағы уақытта Астана қаласының әскери даңқ мұражайында өтетін Ауған соғысының 30 жылдығына арналған халықаралық фотокөрмеге қатысу жоспарланып отыр. Елорда төрінде көрермендерге «Серебряный звон» атты суреттер туындысын ұсынбақ. Аягөз Тұрсынбай, Айдын Жақан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінге арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-46-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.